өзіндік мәнерімен ерекше қолтаңбасымен дараланып жобада жасындай жарқылдап келе жатқан опера әншісі Сүндет Байғожин Таңшолпанда қонақта. Қарсы алайық. Сүндет, қош келдіңіз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, рахмет. Қайырлы таң. Саламу алейкум. Қардақ қалай? Білетек. Бізде қал жақсы, өздеріңізде қалай? Жаман емес, қайырлы таң, құрметті. Алдыңғы сенбі деген тіптен жақсы дейсіздер ғой. Иә, негізі сіздің бағдарламаңызға хабарласқан сенбі күні кешке. Бізде тікелей эфирге дайындық жүріп жатыр. Сол кезде біздің Таңшолпан бағдарламасына келдіңіз. Не туралы болады әңгіме дегенде егізілеп өз туралы дейді. Мен айттым, бірінші өтіп алайық, сіз жексенбі күні хабарласыңыз дедім. Әйтпесе егізілеп жайлы мүмкін әңгіме қаузай алмай қалуымыз мүмкін. Иә, мен басқаша сөйлесуіміз мүмкін. Иә, бірақ алдыңғы сенбіде сіздер Зәуреш Ахметжанмен бірге екінші орыннан қателеспесем иә. Иә, шыны керек осы сенбіде мысалы дауыс бергенде, мысалы Қазылар алқасының дауысы несі бойынша, нәтижесі бойынша біз екінші орында тұрдық. Енді халықтың дауысын қарасақ, онда да екінші орында тұр екенбіз. Соның бәрін қосқанда енді қызық, халық пен Қазылар алқасының ойы бір жерден шыққандай болды. Тамаша. Енді осы ретте сұрағым келіп отырғаны, алдыңғы сенбіде енді сіздер үшін, дәл сіз үшін тақырып бір, енді қалай айтсам болады, жаныңызға жақын емес дейміз бе, әлде жалпы түр тұлғаңызға, жалпы халықтың алдында сіздің танылғанына болмысыңыз бен сіздің шырқаған әніңіз екеуі қабыспайды деп айтсақ болады. Яғни ырғақты, жеңіл, той-томалақта жиі айтылатын әнді шырқадыңыздар, енді елімізге танымал Серік Ибрагимовтың Жаяу әні. Иә, ол енді шынымен де маған кішкене дауысыма келмейтін ән болды, бірақ дегенмен Зәуреш ханымға өте жақсы келіп тұрды. Танысын бәрін келтіріп, сол кісі енді кеше де өзім айтып отырмын да, сіздің бэк вокалыңызда өмірімде бірінші рет сіздің бэк вокалыңызда болдым. Осы әнді сол Зәуреш ханым өзі алып шыққандай болды. Дегенмен ол кісі әр эфир сайын өз-өзін жақсы көрсетіп келе жатыр, өйткені кішкене телевидениеға жақын, өйткені теледәрігер. Бір жағынан енді ән айтудың, әншінің, әртістің не екенін өзі сахна сыртында жүріп көріп жатыр енді. Дегенмен ол кісінің бет алысы, осы өнерге деген құштарлығы білінеді. Үйіндегі ұлы да сол өнерге жақын екен. Ең бірінші ұлы опера театрына келіп, Астана опера театры келіп, менің ән айтқанымды көріп, мен де әнші боламын деп. Иә, дәл осы тарихи сәтті біз айтқан болатынбыз. Яғни Зәуреш Ахметжанованың ұлы Сүндет Байғожиннің яғни жанкүйері сіздің сол бір опера кешіңізде анасына айтқан екен. Содан кейін, бір шама жылдан кейін сізбен бірге анасы бір сахнада бірге дуэт болып отыр. Шынымен тамаша. Енді осы ретте айтқым келіп отырғаны, тіпті Тұңғышбай Жаманқұловтың өзі Сүндетті аяп кеттім, бір Сүндеттің дауысын түрмеге қамап қойғандай, шығармағандай болдыңыздар деп. Енді жалпы өзіңізге осындай әнді шырқау қаншалықты жат, жалпы өзіңізге қаншалықты ыңғайсыз? Негізі біз енді келісіп шартқа қол қойғаннан кейін осы бағдарламаны қандай бізге жоспар береді, қандай ән береді, соны қабылдап біз орындағанымыз дұрыс деп ойлаймын. Бір жағынан бүкіл елде де мысалы опера әншілерін көп танып жатпайды. Бұл бағдарлама мен үшін де өте оң ықпалын тигізуде, өйткені комментарийларды оқып жатырмын, осы бағдарламаға келемін деп кішкене эфирді қарап. Сол кезде көрермендеріміз өздеріне мені де жаңа қырынан ашып жатқан сияқты. Кейбір тіпті танымайтын адамдар да бар, өйткені барлық жерде опера театры жоқ, елімізде үшеу ғана өзі. Дегенмен бұл бағдарлама қарапайым халыққа, әншінің жақын болуына өз әсерін тигізеді деп ойлаймын. Дегенмен енді өнерде жүргеннен кейін, әнші болғаннан кейін біз әрдайым халықпен бірге болу керекпіз. Халықтың мұңын мұңдап, қуанышын көкке көтеріп деген. Енді қанша жақтан келісімшартқа қол қойғандарыңызбен кез келген әншінің, кез келген өнерпаздың өзінің бір шектеуі болады. Яғни мен осы бір дүниеге келіспеймін, мысалы мен осы нәрсені істей алмаймын. Болмаса мен бір қатты мүмкін мен билемеуім мүмкін. Мен ойлаймын, ұлттық арнада ондай өте күрделі сондай задачалар, қиын тапсырмалар болмайтын шығар. Дегенмен енді қараңыз, Зәуреш ханым әнші емес, сол себептен барлық әнді көбіне танысын сол кісіге келтіріп тырысып жатырмын. Содан кейін кейбір жерде өзімді дауысымда шықпай жатады, біресе төмен болып жатады, не болып жатады. Ол жағына енді қалай айтсам екен, бұл профессионалдық конкурс емес. Бұл таланттық шоу тележоба болғаннан кейін маған да кішкене жеңілдеу сияқты. Неге? Өйткені
профессионалды конкурстардың талайына қатыстық қо. Сол кезде ондай енді басқаша көзқараста, а мында кішкене енді көңіл көтеру көбіне сол өзінің репертуарында жоқ әндерді шырқап айтып көру. Енді өмірімде көптеген конкурстарға қатыстым, дегенмен бұл конкурс ерекше, бұл көңілді. Сосын көптеген эстрадалық әншілермен, көптеген драм әртістермен, актерлармен танысып жатырмыз. Енді жақын өзіңіз естіген білесіз ғой, енді осы сенбіде біз мысалы екі топ қосыласыздар. Дәл бәйге сол кезде басталады. Енді сіздер бір-біріңізге бауыр басып, қазір бір жанұядай мына ара қатынас, ыстық сезім, бір-біріне жақындасу, достастық, бауырмаластық деген сияқты дүниелер бар. Енді осы кезде тіпті біздің топтан көбірек адам шығып жатыр деген сияқты әңгімелер басталу әбден мүмкін. Шыны керек. Қызу түседі, енді қызық алды деп ойлаймын. Енді бір егізде бізге қатысты соңғы бір сұрақтардың бірі болсын. Алдағы уақытта көрерменді Сүндет Байғожин немен таң қалдырады? Тағы қандай қырына? Енді той томалақта шырқалатын әнді тыңдадық Сүндет Мырзаның орындауында. Тағы немен таң қалдыру мүмкін? Енді көпшіліктің біразы енді заққа қарап рэп айтып жатқандар да бар. Сүндет Байғожин тұрып рэп айтуы мүмкін бе? Әннің несіне байланысты, ұйымдастырушылардың берген әніне байланысты. Бірақ алдағы тақырып бізде қателеспесем кино. Кино әлеміне саяхаттаймыз, иә? Сол туралы болады. Жақсы. Ол бірақ әзірше құпия. Құпия болып қала берсін. Жақсы. Енді егізле бізден ауысайық. Өзіңіздің шығармашылығыңыз енді бүгінде қазір әзірге індет басылған жоқ, әлемде карантин. Сол себепті өзіңіздің жоспарыңыз бойынша, алдағы уақыт бойынша, сіз қай уақытта өзіңіздің әлемдік көрермендеріңізді қуантасыз? Негізі қазір өзіңіз білесіз, мен жақында Қостанайда жұмыс істеген болатынмын, басшы ретінде филармонияда. Сол кезде маған ұсыныс келген кезінде, егізле бізге ұсыныс келгенде мен айтқанымда, егер филармония әртістерін, өзіміздің бишілерімізді, күйшілерімізді шығарылатын болсақ, теледидар арқылы кішкене халыққа танытуға сөйтіп қана келіскен тұғым негізі, егізле бізге. Бірақ содан кейін уақыт өтті, қазір онда жұмыс істемеймін, бірақ дегенмен мен ойладым, мүмкін егізле бізден мен кетерім деп. Сол кезде ұйымдастырушылар келіп айтып отыр, сол кезде қалай, сол кезде сіз Сүндет Байғожинды қайдан, сол кезде мен сол кезде ойлаймын да, мен шыны керек басшы болғаннан кейін сол өз коллективімді ойлап, сонымен жүр екенмін, өзімнің әнші екенімді кішкене ұмыта бастаған екенмін, содан кейін ары қарай жалғастырып жатырмын. Бірақ дегенмен қазіргі айтады фрилансермін қазір, қазіргі уақытта. Бірақ дегенмен алдағы уақытта өзімнің қойған жоспарларым бар, кішкене әлемдік сахналар ашылып жатса, тағы да жақсы жаңалықтармен бөлісіп отырамын әрине. Жақсы жаңалықтар демекші, Сүндет Байғожиннің жеке өзінде, яғни отбасында жақсы жаңалық бар екен. Иә, бізде де жаңалық. Иә, біз құттықтаймыз. Иә. Енді біздің көрермендерімізде құлақтары болсын. Айта отырыңыз, қандай жаңалық? Иә, қазір кішкентайлы болдым, екі ай болды. Сол Қостанай қаласында дүниеге келді. Иә, рахмет үлкен. Медина деп есімін қойдық. Медина. Иә, өзі анамнан аунымайды. Сондай тәп-тәтті. Жаңа эфирге келіп жатқан ұйықтап жатыр. Жақсы. Енді өзіңізге қыз баланың, енді қыз баланың әкеге деген көзқарасы мүлдем бөлек болатын. Яғни олар бір қамқорлықты, бір қолпаштауды сезінгісі келеді. Өзіңіз қыз бала дүниеге келген кезде қандай әсерде болдыңыз? Енді сөзбен жеткізу оңай емес. Енді қыз бала болғаннан кейін оның тәрбиелеу, өсіруі, жеткізуі біздің мойнымызда. Сол себептен ата-ана болып, жарыммен бірге бақытты, сондай білімді болып өсіруге тырысамыз. Бірақ мен де сөзімен жеткізе алмаймын, қыз бала ырыс, береке. Бұндай ретте әдетте қыз баласына қойылар тыйымдар өте көп болады. Енді қазір енді дүниеге келгеннен кейін бір болашаққа сапар шектімақ келмейді, бірақ дегенмен сіз егер болашақта өнер жолын таңдаймын десе, сіз рұқсат беретін бе едіңіз? Әрине, әрине. Әдетте өнер азаматтары, өнер жол қиын жол, ауыр жол, сол себепті. Енді таңдағаннан кейін, өзі таңдағаннан кейін мен ойлаймын, ол ешқандай қиындығы жоқ. Егер бір ұстанымды ұстап ары қарай жеткізсе, мен өзім өмірде де ұстаным сондай, өте тұрақтылықты өзіме сондай, қалай айтсам екен, тұрақтылықты жақсы көремін. Сол себептен
енді көре жатармыз, өмір уақыт көрсет, бірақ адам болғаннан кейін, қазақ болғаннан кейін басты тәрбие қазақи сондай. Қазақтың елге танымал болсын, танымал болмасын, бірақ адам болып тәрбиелеуге тырысамын. Жақсы, жақсы. Енді біз жаңа егізлебізден бірден ауысқан себебіміз осы бір қуанышты жаңалығыңызды біздің жалпы алаш жұртына, қазақ еліне бір сүйінші ретінде жалпы құлақтар болсын деген ниетпен айтып үлгердік. Сізді енді баршасы әлеуметтік желіде құттықтай жатыр. Қайтадан оралайық, енді осы егізлебізде сіздің ойыңызша басты фаворит кім және неліктен? Менің ойымша басқа топты көрмеппін. Бірге, екі топты бірге айтыңыз. Екі топты бірге. Көріп жатырсыздар ғой. Бір-біріңізді бәрібір бақылайсыздар. Маржан Арапбаева мен. Маржан Арапбаева, Мирғат Амангелдин. Екінші. Содан кейін. Неге Сүндет Байғожин мен Зәуреш Ахметжанұлын айтпайсыз? Енді ұят болады. Жоқ, ұят болмайды. Сосын Зак деген, мен сосын Зак пен Сабира. Сабира, иә. Сабира жарасқызы. Сол кісінің жобасында сосын тағым бар еді, есімде жоқ. Тағым бар еді. Кәдімгі ұмытып қалдың. Тағы бір-екі қатысып жатқандар бар, өте сондай, өте жоғары деңгейде. Енді бірақ өзіңізді осы жұптармен, яғни соңғы финалға дейін, қорытынды кезеңге дейін, яғни тайталасып бірге бара аламын деп ойлайсыздар ма? Енді оның бәрі көрермендерге байланысты. Кеше айтып жатыр ғой, 20 теңгеңізді аямаңыздар деп сала береді. Енді Жүсіп ағамыз да өте сондай қызық. Енді ол болмысының өзі. Болмысының өзі өте қызық. Уақыт көрсетеді, бірақ дегенмен Зәуреш ханым сондай, у неё настрой байы ғой. Ол кісінің енді мінезін байқадық шынымен де, өзгелерге тіпті әнші, актер қарап жатқан жоқ. Иә, ол кісінің жақсы, жақсы, сәттілік тілеймін. Енді қолдан келгенше қолдаймын. Өзімнің қолымда не бар, көмектесемін. Бірақ әрине қатысқаннан кейін тек қана қатысушы ретінде емес, жеңімпазда болғым келеді, ол да жақсы ғой. Енді осы ретте көрермендерге айтсаңыз болады, бізге Сүндет Байғожинға, Зәуреш Ахметжановаға 20 теңгелеріңізді аямай қолдасаңыздар болады деген сияқты. Рахмет, мен үшін үлкен құрмет және үлкен осындай мүмкіндік. Ұлттық арнада негізгі біз жобасына қатысып, қазақ ән өнерін дәріптеу және бізге дауыстарыңызды беріңіздер, біз сіздерді ешқашан жалықтырмаймыз. Жақсы, енді мен қолымда микрофон тұр. Бұны не үшін ұстап отырғанымды түсініп отырған шығарсыз. Енді әдеттегідей Таңшолпанға, Таңшолпанда сіздің атыңызда қонаққа де. Иә, жақсы. Рұқсат болса, сізді. Жақсы, сәттілік, Сүндет мырза. Рахмет. Біз сізге жанкүйеріміз. Рахмет. Әдемі әніңізбен біз бағдарламаны аяқтайық па? Телекөрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар, біз әдемі ән. Иә, 3 сағат өтті де кетті. Енді бүгін жұмыс аптасының бірінші күні, барлық жоспарлаған жоспарларыңыз жүзеге асын дейміз. Жақсы жаңалықтар көп болсын. Апта жемісті болсын. Ән тыңдайық. Сағындым сені, сағындым ерке, қызғалдақ толы көктемде. Сағындым ерке, сазымен көркем, қаңқылдап таза өткенде. Сағындым сені, шымаған ән болып. Сағындым сені, аяулым, келсең шымаған, келсең шымаған таң болып. Қайда сен жүрсің,
аяулым еркен нұрлы жаз көріп жеткенде өзіңе арна ән күйді шерте сағыныш сазы көп менде сағындым сені Come on.